Қайырлы күн, құрметті көрермендер! Бүгін байлау әдісінен қорғану тақырыбын талқылаймыз. Мысалы, өткенде егерде бұрынғы видеоларымды менің қарайтын болсаңыздар, байлау әдісімен таныс болған шығарсыздар. Байлау әдісінің тік жолмен байлауға болады, қиғаш жолмен байлануға болады, және көлденең жолмен байлауға болады. Енді мысал көрейік. Е4, Е5, АТФ3, АЦ6, ПЛБ5, Д6. Енді байқасаңыздар, мына ат, мына пілмен байланып тұр. Байланып тұр. Соған байланысты, осыны ақтар пайдаланады. Д4 деп жүреді. Егер де біз бұған мән-жайға қарамай, мысалы, былай жүретін болсақ, онда қарсылас бізді жейді, содан кейін еркін жек қояды. Себебі мына ат өз орнынан қимылдай алмайды. Себебі мына піл оны әдемілеп тұрып байлап тұр. Бұл әдіс енді жиі қолданылатын әдістердің бірі, байлау әдісі. Енді қорғану тәсілдерін көрейік. Егер де бізді байлаған кезде артымызда біздің патша тұратын болса, онда бізде екі ақ қана мүмкіндік бар. Бірінші мүмкіндік ол ығыстыру, екінші мүмкіндік жабатын ойыншыны немесе қалқалайтын ойыншы керек болады. Мысалы, біріншіден ығыстыруды көрейік. Мысалы, D4 деп жүрді, А6, ПЛБ5, ПЛА4, былай ығыстырып жүреміз. Қарсыласты біздің аумағымыздан ығыстырамыз. Бізді байлайтын ойыншыны ығыстырамыз да, сонан кейін осында жағдайларымен пайдаланамыз. Екінші мүмкіндік, мысалы, қарсылас D4 деп жүретін болса, онда пілімізді қалқалайды. Немесе, патша мен аттың арасына осындай бір мысалы қалқалайтын немесе жабатын ойыншыны қоямыз. Жейтін болса, біз жейміз. Және мысалы ол бізді былай жейтін болса, біз оны емін-еркін былай жейміз. Тағы бір рет көрсетем. Біріншіден ығыстырамыз. Мысалы D4, А6, B5 айтамыз. Біздің аумақтан шығыңыз деп айтамыз. Немесе мына патшаның алдына былай жауып қоямыз. Және ешқандай қиындығымыз жоқ. Келесі мысал. Е4, Е5. Міне бізді қайтадан байлады. Байлады. Егер де біз мысалы атпен былай жүретін болсақ, онда ол бізді алады да жек қояды. Біздің уәзірімізді. Соған байланысты бізде бұны біріншіден ығыстырамыз. Бірінші мүмкіндігіміз бар, бай ығыстырамыз. Немесе мына піл, ат және уәзірдің арасына мынандай жабатын ойыншыны қоямыз. Егер де ол мысалы былай жүретін болса, енді біз қорықпай өзіміздің атымызды былай жүреміз. Өйткені мына пілмен уәзірдің арасында мына қалқа бар. Қалқалап тұр. Мына піл бізді қуана-қуана қалқалап тұр. Тағы бір рет көрсетем. Ығыстырамыз. Қарсыласты ығыстырамыз. Айтамыз аройна. Немесе жабатын, немесе қалқалайтын ойыншыны бай қойып қоямыз. Енді ары қарай. Егер де қарсылас бізді былай байлайтын болса, бірақ мына жерде бізде уәзір тұр. Уәзір тұр. Егер де патша болған кезде бұл әдісті пайдалануға мүмкіндік жоқ еді. Ал егер де артымызда уәзір болса, біз деген уақытша байлаудан былай құтыламыз. Шах дейміз. Ол базды былай жейді. Және біз оны былай уәзірмен жек қоямыз. Көріңіздер ғой. Егер де тура осы жағдайды мысалы қолдансақ, мысалы, бірақ мына уәзірдің орнында патша болатын болғанда, жарайды, осы енді көрсетейінші сіздерге. Мына уәзірді алып тастайын. Мына патшаны мынаққа қояйын да, былай қойып қояйын. Көрдіңіздер ғой. Енді бұндай мүмкіндік жоқ. Неге? Өйткені біздің артымызда патша тұр. Патша тұр.
Сол себепті біз жаңағыдай жүрісті жүзеге асыра алмаймыз. Енді қайттан өз орнына қояйық. Патшаны былай қойып, вәзірді былай қойып, қоя саламыз. Енді, егер де ол бізді былай байлайтын болса, қас тоқтаңыздар. Кешіңіздер. Егер де ол бізді былай байлайтын болса, біздің кеме, ат және уәзірдің арасында осындай нәрселер бар. Біз емін-еркін оған шақ дейміз. Я? Мынақта бізде патша тұрған жоқ. Бұл жерде патша тұрғанда бұндай мүмкіндігіміз болмас еді. Келесі нәрсе. Е4, Е5. Біз деген өзіміздің жауынгерімізді негізгі орталыққа қойдық. Қарсылас біздің алдымызға бөгет қойды. Біз өзіміздің атымызды іске қосамыз. D6. Мен сіздерге өткен видеоларда айттым. Бұл жүрістің кемшілігі. Мына жауынгер, мына пілге кедергі жасайтынын айтып кеткен едім. Піл C4, H6. Бұл енді 100% уақытты босқа өткізу. Біз білеміз, ойынның басында барлық ойыншыларды іске қосу керек. Барлық ойыншыларды іске қосып, және патшаның қасындағы тұрған пілді және атты бірінші кезекте шығаруымыз керек. Өткені патшамызды сарайға кіргізу керек. Атымызды шығарамыз. Піл G4. Міне, қайтадан байлау әдісі. Байлау әдісі. Бірақ біз деген білеміз. Байлаған кезде мынақта бізде уәзір тұр. Патша емес. Біз емін-еркін жейміз. Ол бізді жейді. Шах және мынандай мат қоямыз. Көріңіздер ғой. Тура осы жағдайды. Уәзірді алып тастасақ және патшаны осы жерге қойсақ, біз мынандай мүмкіндігіміз жоқ болады. Себебі бізге шах болады, иә? Сол себепті байлаудың екі түрі болады. Егер де сіздің мысалы осындай болатын болса, біз емін-еркін жейміз. Шах және мат. Бұл маттың аты, атақты мат, легаля маты болып келеді. Франция мемлекетінің атақты шахматшысы осылай тарихта қалды. Легаля маты деп аталады. Келесі мынаны көрдік. Мынаған көрейік енді. Сонымен бізді байлап тастады. Былай әдемілеп тұрып байлап тастады. Егер де біз егер де біз мысалы мына кемемен жүретін болсақ, онда қарсылас біздің уәзірімізді жеп қояды. Немесе біз деген былай құтылатын болсақ, ол бізді былай жеп қояды. Енді осы байлаудан, осындай әдемі байлаудан қалай құтылуға болады? Біріншіден біз қарсыласқа мынандай шақ бере аламыз. Шақ береміз де, мысалы атпен жабылады, енді өзіміздің ойыншымызды алып тастаймыз. Ол бірінші нұсқасы. Екінші нұсқасы, біз деген уәзірді былай жүруге мүмкіндігіміз бар. Қараңыздар. Былай қарсыластың кемесіне шабуыл жасаймыз. Егер де жейтін болса, біз де мынаны жейміз. Енді мүмкіндік бар болса, өзіңіздің неңізді кемеңізді бекерден бекер бермей-ақ қойыңыз. Мүмкіндік бар болса, сіздер неңізді бермей-ақ қойыңыз. Шах байлау жолынан кеттік және былай жүруге болады. Өткені мынау бөлініп қалған жауынгер, және бұл жауынгер тағы да бөлініп қалған жауынгер дейді, бытыраңқы жауынгер дейді, міне тағы да бытыраңқы жауынгер. Енді мынау өтетін жауынгер, бірақ енді дәл қазір жағдайлары қиындау. Және тағы да бір мысалды қарайтып кетейік. Егер де жүріс осы жерде қаралардық болса, біз көріп тұрмыз. Мынандай әдемілеп тұрып байлап тастады. Егер де пілімізді бір жақ қойып тастасақ, қарсылас біздің кемемізді жеп қояды.
мысалы басқа жерге кетіп қалсақ, иә, ол бізді былай жеқ қояды, әдемілеп тұр, байлап тұр, иә. Біз енді құтылуға тырысайық. Шах. Және жеқ қойдық. Көрдіңіздер ғой? Дәл қазір піл мен кеменің арасындағы байланыс пайда болды. Егер де қарсылас жейтін болса, сіздер оны былай қуана-қуана жейсіздер. Мысалы, тура осы жерде сіздер былай жүретін болсаңыздар, былай жүретін болсаңыздар, онда қарсылас атын D6-ға қояды да, біздің жағдайымыз қиын болады. 1 және 2. Бұл жерде де бізді құтқаратын жағдай бар. Шах және пілімізді былай қойсақ болады. Көрдіңіздер ғой? Бір мезетте біз өзіміздің кемемізді қорғап тұрмыз. Егер де ол былай жейтін болса, біз олардың кемесін жеп қоямыз. Немесе ол былай жейтін болса, онда біз аман қаламыз. Көрдіңіздер ғой? Енді тағы да бір рет ескертем. Егер де сіздің патшаңызды байлайтын болса, сіз бірінші ығыстырасыз. Ығыстыруға мүмкіндік бар. Екінші, қалқалайтын арасына бір ойыншық қойып қоясыз. Жауып тұратын, патшаңызды жауып тұратын. Ал егер де ол басқа ойыншыларға қатысты болса, онда осындай мүмкіндіктер бар. Сіз қарсыласқа одан да қиын шабуыл жасайсыз да, солай құтылып кетесіздер байлаудан. Жарайды, видеолар мұнаса лайк басыңыздар, каналға жазылыңыздар, бәрі де сіздер үшін жақсылықта, кездесейік.